Авто өндірістен агро өнеркәсіпке ауыссақ, Ақтөбе өңірінде бірнеше жылдардағы қаншалықты қуаңшылықты егіне шықпаған дихандар жеңілдетілген несие алып мал бағуға кірісті. Алайда шаруаларын әр тараптандырып отырған олар берілуге тиісті субсидияға қол жеткізе алмай отыр. Себеп сол жүйедегі қағазбастылық. Тілшіміз Нұргүл Қонақбаева жалғастырады. Руслан Чиншалиннің қорасындағы асыл тұқымды сементал сиырлардың арқайсы қазір тәулігіне 15 литрге дейін сүт беріп тұр. Көктемде әкелінген ірі қара тез жерсініп, алғашқы төлінде бере бастаған. Қазір шаруа шағын фермада 50 бас сиыр мен 43 бұзау ұстап отыр. Енді шаруасын кеңейтейін десе, үкіметтен берілетін тиісті субсидияға қолы жетер емес. Бір бас сиырға 118 мың теңге төлеу керек. 50 басқа көбейткенде 5 миллионда 900 мың төлеу керек. Өте қағаз бастылық, өте көп. Бұл шаршатады, қағаз деген шаршатады. Мен сиырымды қарайын ба, әлі қағаз жинайын ба? Әкімдіктегі басқармалардың қағаз бастылығынан мезі болған шаруа мемлекеттің көмегіне ілікпей қалам ба деп уайымдайды. Ал облыстық ауыл шаруашылығы басқармасындағылар мұндай шаруаларға қолдау бар. Үкіметтің ырыс бағдарламасымен субсидия береміз, шет қалмайды деп сендіріп отыр. Бір жылдағыдан қарағанда жылма-жыл малдың басы өсіп келе жатыр бізде. Оның ішінде асыл тұқымды малдардың үлесі артып келе жатыр. Енді субсидиясын алады. Ал мына мал шаруашылығына төленетін субсидияларын жыл аяғына дейін толық алып болады. Себебі қазір облыс әкімінің қаулысына өзгеріс еніп отыр. Жалпы өңірде соңғы жылдары мал шаруашылығы 30% артса, егістік көлемі 2 есеге кеміген. Ал дәл қазір облыста 440 мың бас ірі қара болса, соның 17 мыңнан астамы асыл тұқымды. Нұргүл Қонақбаева, Александр Степаненко, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.